Миллионер Қытай жігітіне тұрмысқа шыққан арудың оқиғасы. 6 бөлім. Мен Инстаграм парақшасында жазушы әпкеміздің оқырмандарының бірі едім. Өз өмірім жайлы жаздырып шығарғым келгені, мен секілді қазақтың қыздары ақшаға алданып, байлыққа құнығып, өздерінің ар-намысын жоғалтпасын, тәнін қорғатпасын, сезімге берілмесін деп өсиет айтқым келіп еді. Сондай-ақ ішімдегі ешкімге айта алмаған сырларыммен бөлісіп, бойымдағы қорқыныштан құтылғым келетін. Өйткені жап-жас басыммен өкініш, реніш, бойымды билеген қорқынышпен өмір сүру өте қиын. Леден қашып Қазақстанның қиыр шетіне келіп, кішігірім тыныш бір қалаға орналастым. Телефон номерімді смартфоныммен бірге ауыстырып жібердім. Өйткені қытайлар біздің WhatsApp секілді өздерінің WeChat деген желісі бар. Қытаймен барлық жақпен өзара осы желі арқылы хабарласып, сөйлесіп жүретін. Мені де осы WeChat-тың локациясы арқылы тауып алады ма деп қорықтым. Сөйтіп осында келіп пәтер жалдадым. Кішкентай баламен. Екіншісіне аяғым ауыр жұмыстар істей алмайтын болғандықтан, бар жиған тергенім ішіп-жем мен пәтерақыға кете бастады. Қолымдағы қаражат үй сатып алуға келмейтін еді. Лейдің жанында жүргенімде ойымда ешқандай арамдық болмапты. Артық ақша жинауды да ойламаппын. Қолымда қымбат смартфон, үлде мен бүлдеге оранып, қарным тоқ, уайымым жоқ деп жүре беріппін. Болашағыма страховка жасамаппын. Жаңа ортаға келген соң көп уақыт өтпей-ақ босанып алдым. Қызды болдым. Балаларымның туу туралы куәліктерінде қазақ деп жазылып тұр. Өзімнің атыма жазылған. Өйткені біз Ли екеуміз заңды некеге тұрып үлгермеген едік. Ұлым да былдырлап қазақ тілінде сөйлеп тілі шыға бастады. Дегенмен Қытайдың қаны бар емес пе? 4 жасқа жақындап қалды. Мен қиналып бірдеме жасап жатсам, маған қарап сықылықтап күледі. Сондай кезде маған жаны ашымайтын. Қытайларға ұқсаған безбүйрек бала болып өспей ме екен деп ойланып қалатынмын. Сонда да балаларымды А дегеннен қазақ тілінде сөйлеуге үйретіп жатырмын. Қазақы тәлім тәрбие беріп, барынша жақсы ана болуға тырысып жүрмін. Қызым өзімнен аунымайтын, кәдімгі қазақтың қаракөз томпақ қызы. Жаңа ортамдағылардың ешқайсының өткен өмірімнен хабары жоқ. Ол жайлы ешкімге тіс жармауға бел буғанмын. Мұнда келіп күнімізді көру үшін тапсырыспен самса, құймақ, тәтті тоқаштар пісіріп сататын болдым. Қазіргі күнкөріс қамым, табыс көзім осы. Ал Ли Қытайдан келген соң мені көп іздепті. Алайда ол жақтан тым алысқа кетіп қалып едім. Әлі күнге дейін көңіл қошы болмай, томаға тұйық болып жүреді екен. Ол жақтың барлық жаңалықтарын зауыттағы аспаз тәтем арқылы біліп отырамын. Өйткені мені тауып алып, балаларымды алып қояды ма деп қатты қорқамын. Қаны Қытай болса да ішімді жарып шыққан балаларым. Оларды жанымдай жақсы көремін. Енді қазіргі таңда 2 баламен қатты қиналып жүрмін. Жалғызбасты анаға қиын екен. Кейінгі кездері пәтерақымызды да төлей алмай қалып жүрмін. Балаларымның ішіп жемі де дұрыс емес. Осындай кездері ауыр ойлардың тұңғиығына батамын. Жалғыз өзім өлмеймін-ау. Бала күнімнен мына жалған дүниеде өз орнымды тауып тұрақтап қалуға, өлермендікпен тырмысып өмір сүріп жүрмін. Енді 2 ортада балалар қиналып жатыр. Осыны көріп жүрегім ауырады. Мен анам секілді балаларымды тастап кетпеймін деп өз-өзіме уәде бергенмін. Балаларым Қытайдың баласы болса да жетімдіктің тақсіретін тартқызбаймын. Мүмкін мені түсінесіздер, мүмкін сөгесіздер. Бірақ өмірім осылай болды. Баршаңызға рахмет. Құрметті көпшілік оқырман қауым, елім, халқым деп сөйлемей-ақ қояйын. Әйел тағдырына арналған парақшамдағы жанашыр жандар. Біз, қазақ халқы, жесірін жылатпаған, жетімін қанғыртпаған ел емеспіз бе? Кейіпкерімнің жағдайы өзге ұлтқа тұрмысқа шығып жатқан, толыққанды отбасыларында өскен, сыңсу айтып, әке-шешесінің батасын алып, қара нәсілді, болмаса заңды Қытайға ұзатылған қыз емес. Бала күнінен анасы, ата-апасы, туыстары бола тұра, тірі жетімнің күйін кешіп, өз отбасынан қорлық көріп, одан қала берді қазақ жігітінен зорлық-зомбылық көріп, жетімдік пен қорғансыздықтың тақсіретін тартып, әйтеуір еті тірі пысықтығының, өлермендігінің арқасында нанын тауып жүрген қазақтың аңғал,
мінезі ашық, сенгіш қызы. Осы қызымыз қазіргі таңда өзі айтып отырғандай тығырыққа тіреліп, қатты қиналып отыр екен. Әпке, қиналып кеттік. Не істерімді білмеймін. Амалым жоқ. Лиге балаларым үшін қайтып барамын-ау дегенінде ол үшін қатты уайымдап кеттім. Онсыз да осы қыздың әңгімесін естіп, бір жеті өз-өзіме келе алмай жүрген болатынмын. Ашық желіге әңгіменің кейбір тұстарын қысқартып айттым. Өйткені саяси әлеуметтік тұстарын ашық жариялауға болмайды деп есептедім. Ел болып жиналып осы бір адасқан жетім қызымызға қолымыздан келгенінше көмектесіп жіберсек, ең болмағанда басында үйі болса, еті тірі, өзі жас, еңбекке қабілетті, қолында дипломы, мамандығы бар қыз. Ары қарай 2 баласын сүйреп, Қытай Лиге барып, қор болғанынша өз күнін өзі көріп кетер еді. Тыңдармандардан осы жетім қыздың тағдырына бейжай қарап, үндемей тыңдап өтіп кетпей, қанша болса да қол ұшын созып көмектессеңіздер екен деймін. Аналар мұнаймасын, балалар жыламасын. Ата-ананың қателігі үшін балалар жауап бермейді. Деніміз сау, отбасымыз аман, заманымыз тыныш болсын.